Шел ауданындағы Ботабай ауылына Тұрсынбай датқа есімі берілді. Бұл жергілікті тұрғындардың ұсынысымен жүзеге асқан игі бастама. Елдің ертегін ойлап, сан тараптан соқтанған жауға атамекеннің қарыс қадамын да бермей, бүгінге мирас еткен батыр бабаларды ұлықтап, ерлік істерін дәріптеу ұрпақ парызы. Осыдан 90 жыл бұрын, яғни 1928 жылы іргесі қаланған ауылдың алғашқы аты Боқтөлең. Кезінде бұл аймаққа ну өлең шөп өсіп, жайылған малдардың тезегінен шөп көрінбей қалады екен. Сондықтан ауыл Боқтөлең деп аталып кеткен. Кейін Ботабай деген атау берілді. Енді міне көпшіліктің ұсынысымен бұл ауыл Тұрсынбай датқа деп аталды. Өскелең ұрпаққа төл тарихымызды, әдебиетіміз бен мәдениетімізді насихаттау, тарихи тұлғаларымызды әспеттеп ұлықтау біздің басты мақсатымыз болуға тиісті. Өйткені өткенді білмей, болашақты құру мүмкін емес. Азаматын ардақтаған ел азбайды дейді. Біз өткенімізді бағаламай, болашақты баянды ете алмаймыз. Заманында кемеңгер қара қылды қақ жарып, турасын айтқан Тұрсынбай датқа бабамызды ұлықтау бүгінгі ұрпақтың еншісінде. Дарияның жағасында қоныс тепкен елді мекеннің табиғаты тамаша, ауасы таза, шөбі шүйгін малға жайлы. 170-ден астам түсіні бар ауылда бүгінде 1000-ға жуық адам тұрады. Игі шараға келген тұрғындар байыпты бастаманың қолдау тауып, жүзеге асқанына дән риза. Тұрсынбай Бүркітбайұлы 19-шы ғасырда бір бүйірін орыс, бір бүйірін қоған билеушілері қысқан кезеңде өмір сүрген сөз ділмәрі әрі жаужүрек батыр. Мәртебесі жағынан 4-ші тұлға болып саналатын датқа деген абыройлы атаққа ие болған ол Қоқан хандығына шектен тыс алым-салық салдыртпаған. Сондай-ақ түрлі даулы мәселелерді ақылмен шешіп, халықтың қамын жеген. Мұны елім үшін жаным құрбан, халқымның қара тоқтысы болып бауыз алып кетсем арманым жоқ деген бір ғана сөзінен ақ айқындан қаруға болады. Шын мәнісінде бұл кісінің ана ханға баратын жағдайы ауылда көз қиын болып, су болмай, егін болмай, салық жиналмай қалса керек. Содан сол әскерін жібереді, ана Тұрсынбай датқаға күш көрсет деп. Сонда әкем айтатын еді, шырақтарым, менің халқымда шаруаларым болмасын, апаратын жеріңе менің апар, бірақ жағдай осылай болды деп. Енді бұл кісінің ерекше батыр болғаны, оған үлкі көп деген дәлелдер бар. Кенесары әрине көп нәрсе жасады ғой, бірақ біздің елімізге келгенде қайшылықты жағдайлар да болды. Сонда кенесарыға қас қиып елін сақтап қалған батырлардың бірі осы атамыз болды. Тарихта хан алдына дүзе бүкпей сөйлеген үш ақ адам бар. Оның бірі Бұхар жырау, екіншісі Махамбет, ал үшіншісі Тұрсынбай датқа. Бұл кісі патшаға барған екен. Патшаға барған 13 адамның біреуі бұл кісі барған. Тайпыр Жәңгіршін деген екеуі. Ал патшаға кім барды? Орыстар біледі ғой, кімді апарып кімді қояды. Сол патшаға барып шен алып келгеннен кейін бұл ойлары кезең әлі неге бағынбаған кезең, орыстарға түгелменен. Қан әскер жіберген Тұрсынбай датқаны ауылды шауып, өзін байлап алып келіңдер деп. Сол келгенде әскерді тоқтатып, халықтың жазығы жоқ, барып қанға өзім жауап берем деп, ерін деген адамдарды ертпей әскерді тоқтатып, өз қанға барған екен. Заманында қарақылды қажырған кемеңгер тұлғаға биыл 220 жыл. Міне, айтулы датаға орай батыр бабаның есімі ұлықталып, ерлік істері дәріптелді. Бұл әрине өскелең ұрпақ үшін өнеге алар өрелі іс. Әкімжан Жолтаев, Иса Шәріпов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Шел ауданынан.